Assalomu alaykum. Eferde Xabar 24 arnasının kezekti jañılıqtarı, studiyada jumıs isteytin Azamat Abilqayır. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 21-ші шілдеде өтетін 4-ші консультативтік кездесуіне қатысу үшін Қырғызстанның Шолпан Ата қаласына келді. Жиында Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан, Өзбекстан көшбасшылары әлемдегі қазіргі геосаяси және экономикалық ахуалға байланысты өңірлік интеграцияның перспективаларын қарастырмақ. Саммит қорытындысы бойынша бірнеше құжатқа қол қойылады деп жоспарланып отыр. Елордада соңғы 2 аптада 4000-ға жуық адамнан коронавирус анықталған. Осылайша сырқаттанушылардың саны 9,5 есе артты. Күніне 500-дей адамнан ауру табылып жатыр. Егер шаһар сары аймаққа өтсе, вирус жұқтыру мүмкіндігі жоғары жұмыс орындары және вакцинаға қарсы медициналық көрсетілім бар қызметкерлер қашықтан жұмыс істеу форматына көшіріледі. Сонымен қатар кез келген ғимаратқа кинотеатрлар мен бұқаралық шараларға концерттерге маска киіп бару ұсынылады. Одан бөлек 10-нан артық адам қатысатын жиындарды онлайн режимде өткізуге кеңес беріледі. Айта кетейік, қазір елдің барлық өңірі жасыл аймақта. Ал Түркияда коронавирусты жұқтырғандар көбейсе де ауруханаға түскендер саны әлдеқайда төмен. Жалпы соңғы тәулікте 57 мыңнан астам кісі аталмыш вирусты жұқтырған. Алайда елдің бас дәрігері сақта шаралары қайта енбейді деп сендіреді. Өйткені елде қажетті дәрі-дәрмек бар, тұрғындарда өзін-өзі қорғау қалыптасқан. Ал медицина қызметкерлері болса мұнымен келіспейді. Маска тағу режимін қайта енгізіп, балаларға ковидке қарсы жаппай екпе салу бастау керек деп есептейді. АҚШ-та биыл 6 миллионнан аса бала коронавирус жұқтырған, әсіресе кейінгі 4 аптада деректер саны айтарлықтай артқан. АҚШ-тың педиатрия академиясының мәліметі осындай. Жалпы пандемия басталғалы коронавирус 14 миллионға жуық балада анықталған. Бұған дейін елде жасы 5-тен асқан бүлдіршіндерге екпе салуға рұқсат етілген. Жақында құзырлы органдар вакцина қабылдауға болатын топқа 6-дан асқан балақайларды да қосты. Қытайда бубон обасы анықталды. Науқас Иншуан қаласының тұрғыны. Ол жуырда ішкі Моңғолия автономдық ауданына барып қайтқан екен. Өткен аптада сол адам есінен танып, денесі қалтырап, өзін нашар сезінген. Қазір өңірде эпидқауіпке әрекет етудің 4-ші деңгейі жарияланды. Айта кеткен жөн, осы бубон обасы жұқпалы ауру, өлім көрсеткіші жоғары. Оны кеміргіштердің үстінде болатын бүргілер таратады. Ауру белгілеріне дене қызуының көтерілуі, бөртпе, лимфа бездерінің ісінуі жатады. Европада аптап ыстықтың беті қайтпай тұр. Ұлыбританияда ауа температурасы 40 градустан асты. Мәселен, Лутон әуежайында ыстықтан ұшу-қону жолағы жақынданған, пойыздардың қатынау кестесі де өзгерді. Сатушылар ауа желдеткіштеріне сұраныстың көбейгенін айтып отыр. Мен Аляскадан келдім. Жатақханада жату мүмкін емес. Сондықтан Темза өзенінің жағасындағы саябақтардың біріне барсақ па деп отырмыз. Лондонда осындай ыстық болады деп кім ойлаған? Францияда да соңғы 70 жылда болмаған апта орнап рекорд жаңартылды. Соның салдарынан орман өрті де жиілеген. Қауіпті аймақтан 35 мың адам эвакуацияланды. Күннің ыстығына байланысты жұрт ауа жетілдіргіштерін жиі қолданып жатыр. Сонан соң электр энергиясының да бағасы шарықтап тұр. Саябақтардың бары қандай жақсы, олар болмағанда не істер едік? Балаларға обал. Мынадай ыстықта бүлдіршіндермен тек саябақта ғана сая табуға болатын шығар. Ауа желдеткіштерін үздіксіз пайдалану қалтаны қағады. Аптап ыстықтың салдарынан соңғы 6 күнде Испанияда 360 адам ажал құшты. Бұл туралы елдің қоғамдық денсаулық сақтау институты мәлімдеді. 45 градустан асатын ыстық орман өртінде өршітті. Бүгінгі күнге дейін 20 мың гектардан астам орман алқабы өртеніп кеткен. Мыңдаған адам қауіпсіз аймаққа эвакуацияланды. Тақырыпты Испаниядағы әріптесім толықтырады. 10 мен 15-ші маусым аралығында ғана Испанияда аптап ыстық 360 адамның өмірін жалмаған. Қоғамдық денсаулық сақтау институтының ресми статистикасына сай, жұма күні тіркелген қапырық ыстықтан қайтыс болған адам саны 123-ке жетті. Күн көзінде сынап бағаны 47 градусты көрсетіп тұр. Түн мезгілінің өзінде ауа температурасы 30 градустан төмен түспейді. Испанияның 20-ға жуық елді мекенінде ыстыққа байланысты қауіптің қызыл деңгейі жарияланды. Жаңалықтарда жүздеген адамның қайтыс болғанын естідік. Ыстыққа байланысты менің де денсаулығым сыр бере бастады. Қатты ыстық адам талғамайды, кәрі де, бала да зардабын бірдей тартып жатыр.
Аптабысты орман алқабына да зор кесірін тигізіп жатыр. Мемлекеттік ақпарат құралдары қатты ыстықтан тұтанған өрт Испанияның 20 мың гектар жерін өртеп жібергенін жазады. Ең қиын жағдай Испанияның батыс аймағындағы Замора провинциясында тіркелген. Өрттің кесірінен осы аймақтан 2300 адам эвакуацияланды. Тілсіз жаумен күрескен өрт сөндіру қызметінің бригадирі оқиға орнында қаза тапты. Күн сайын өрттің аумағы ұлғайып келеді. Бұл ретте өрт сөндірушілердің қызметі орасан. Бір ғана жексенбіде Испания бойынша 36 өрт тіркелген. Оның 24-ін өрт сөндірушілер дер кезінде тұсаулап қалды. Қауіпсіздік мақсатында Мадрид пен Галисия арасындағы пойыздар қозғалысы тоқтатылды. Өйткені өрт тура темір жолдың жанында тұтана бастаған. Жергілікті билік тілсіз жаумен күресте мемлекеттен қосымша әскери көмек сұрап отыр. Өйткені техника мен өрт сөндірушілердің күші тез таралатын тілсіз жаумен күресте жеткіліксіз. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан. Өзгеде ақпарат, Шығыс Қазақстан облысында кенеден келер қауіп көбейді. Жұқпалы ауруларды тасымалдайтын жәндіктер жыл басталғалы бері 3000-нан астам адамды шаққан. Мұндай жайттардың көбі таулы жерлерде, яғни Алтай мен Глубокий аудандарында болып жатыр. 11 адамнан кене инфекциясы табылды. Жалпы мамандар жәндіктерден ауру жұқтыру қаупі әлі сейілмей тұрғанын айтады. Қазіргі күнде кене энцефалитін жұқтырған 4 науқастың 3-і толығымен арнайы ем қабылдап жазылып шықты. Бір науқас әзірге емді жалғастыруда. Қазіргі уақытта эндемиялық аумақтардың медициналық ұйымдарында кене энцефалитіне қарсы иммуноглобулин препаратының қоры жеткілікті мөлшерде. Бөгет құрылысына бөлінген бюджет қаржысы ұрланған. Оқиға Қостанай облысының Жангелдин ауданындағы Шейлі ауылында болған. Қазір экономикалық тергеу департаменті қылмыстық іс қозғады. Біз осыған дейін 2 жыл бұрын ғана күрделі жөндеуден өткен тоғанда су шайып кеткендігін айтқан болатынбыз. Гидротехникалық нысанды салуға республикалық бюджеттен 200 миллион теңгеге жуық ақша бөлінген. Алайда осындай қомақты қаржыға салынған тоған тез ақсыр берді. Ағынға қарсы тұра алмады. Әр жеріне жарылып, су жайылып ағып кетіп жатыр. Жүргізілген сараптама қорытындысына сәйкес, алдын ала келтірілген шағын 33 миллионнан астам теңгені құрайды. Қылмыс ұйымдастырушыға қатысты сот үй қамақ түріндегі бұлтартпау шарасын санкциялады. Қазіргі уақытта қажетті тергеу амалдары жүргізілуде. Елімізде 3 миллион гектар жайылым заңсыз берілген. Бұл соңғы 3 жылдағы көрсеткіш. Сондай-ақ бүгінгі күнге дейін 18 миллион гектардың игерілмегені анықталды. Қазіргі таңда бұл аумақтың 5 миллион гектары мемлекетке қайтарылып, 4 миллионы қолданысқа берілді. Сондай-ақ ел бойынша шамамен 15 миллион гектар қоғамдық жайылымның жетпейтіні анықталды. Жағдайды жақсарту мақсатында Ауыл шаруашылығы министрлігінің қолдауымен мемлекетке қосымша 5 миллион гектар жерді қайтару жоспарланып отыр. Айта кетейік, жайылымдық жерлерді бөлу кезінде заңсыздықтар үшін 500-ден аса лауазым тұлға жауапкершілікке тартылды. Шығыс Қазақстанда 80-нен астам мектеп пен балабақша мемлекеттік аттестациядан өтпей қалды. Облыстық білім сапасын бақылау департаменті биыл 167 білім беру ұйымын тексергенде осындай оқулықтарды анықтаған. Тек 16 оқу ордасы ғана сынақтан сүрінбеді. Тексеріс кезінде өңірдегі мектептердің кемшілігінің материалдық техникалық базасының төмендігі, химия және физика кабинеттерінің дұрыс жабдықталмағаны белгілі болған. Педагогтарлық кадрлардың білімдері сәйкес келмейді. Үшіншіден ең негізгісі ол білім стандарты орындалмағандығы. Ол мемлекеттік аттестацияның қорытындысы бойынша аталған бұзушылықтарды жою үшін өзіміз мерзім қоямыз. Бір айдан бір жылға дейін. Орта білім беру ұйымдарында 2022-23 оқу жылдарында 2 аптаға ұзартылуы мүмкін. Осылайша күнделікті өткізілетін сабақтар қысқарып, жүктеме азаяды. Оқу ағарту министрлігі ұсынған жоба 5 күндік оқу аптасына көшуге, күрделі тақырыптарды зерделеу қарқынын бәсеңдетуге және білім беру процесін тиімді ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Сәйкесінше жазғы демалыс күндері 2 аптаға қысқарады. Бұл білім алушылардың өткен жылғы білімін ұмыту немесе каникул кезінде шамадан тыс жұмыс істеу сияқты тәуекелдердің алдын алады деп отыр министрліктің өкілдері.
Ертіс өңірінде соңғы 3 айда 100-ге жуық орман және 145 дала өрті болған. 4000 гектар халқап жанып кеткен. Оттың тұтануына адамдардың салғырттығы мен найзағай себеп дейді мамандар. Қазір шаруа қожалықтары мен қысқа мал азығын дайындап жатыр. Осыған орай құзырлы мекемелер өрт қауіпсіздігі шараларын күшейтті. Явление, в результате которого происходят пожары. Дала өрттеріне найзағай жарқылда себеп соңғы жылдары табиғи құбылыстар салдарынан пайда болған өрттер көлемі ұлғайған. 10 жыл бұрын бір кезеңде дала өрттерінің үлесі небәрі 5-10% құраған. Қазіргі уақытта 70%-ке жетіп отыр. Себебі ауа температурасы өткен жылдарға қарағанда көтерілген. Әлемнің түкпір-түкпірінде шамамен 8 миллионға жуық қандасымыз өмір сүреді. 6 ай асып Гималайдан өткен қатерілді қайғылы көш басынан сан түрлі жағдайды өткерді. Жан сауғалап жүріп қашты, қашып жүріп соғысты, соғысып жүріп жақынын жоғалтты. Көш ақырында Түркияға жетіп орнықты. Одан бертінде де Анадолы талай қандасты бауырына басты. Көп көштің бірі осы елге осыдан 70 жыл бұрын табан тірепті. Айтулы датаға орай Стамбулда дүбірлі той өтті. Жиынға қатысқан арнамыздың меншік тілшісі Меруерт қанағаттар қатысты. Анадолда қарагөз қандастарымыз Қазақстанда ата жұрт, Түркияны ана жұрт деп ерекше құрметтейді. Осыдан 70 жыл бұрын Алтайдан Такламакан шөлі арқылы Гималайға, Үндістаннан Пакистанға, одан әрі Араб теңізі мен Иракқа бет алып, соңында Түркияға табан тіреген. Стамбулдағы келелі жиын қазақтарды қабылдау жөнінде шешім қабылдаған Түркияның бұрынғы премьер-министрі Аднан Мендереске құрмет көрсетіп, еске алумен басталды. Алыстағы жұрт өздеріне қамқор болған саясаткердің қабірін зиярат етіп, рухына Құран бағыштады. Ресми рәсімнен кейін Қазақстан, Еуропа мен Түркиядан келген 2000-ға жуық қазақ табиғат аясында бас қосты. Қазақтар қоғамдастығының ұйытқысымен өткен шарада ақ жаулықты аналар шашу шашып, ер кісілер табақ тарту дәстүрін орындады. Мұндай жоралғыларды әсіресе жастарға көрсету маңызды. Қазақстан шетте жүрген қандастарымыздың мұндай бастамаларына әрдайым қолдау көрсетіп келеді. Біздің жұмысымыздың негізгі бағыттарының бірі осы Түркиядағы қазақтарға, қандастарға қолдау көрсету. Былтыр Стамбулда өткен Түркі мемлекеттер ұйымының саммитінде президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевта осы қазақтарға қолдау көрсеткен Түркияның бұрынғы премьер-министрі Аднан Мендереске және түрік халқына алғыс білдірген болатын. Жалпы ал биыл болса Алматы және Түркістан қалаларында Аднан Мендерестің аты екі көшеге берілді. Жалпы біз осы жұмыстарды ары қарай жалғастыратын боламыз. Осындай ерекше іс-шара ұйымдастырған қазақ бауырларымызға алғысымды білдіремін. Стамбулдың Зейтінбұрны, Бағжылар, Күчік, Шекмеже сияқты бірнеше ауданында қазақтар тұрады. Олармен қарым-қатынасымыз өте жақсы. Өзімнің де университеттен бері келе жатқан қазақ досым бар. Алдағы уақытта да қазақ бауырларымызбен байланысымыз нығая беретініне сенімдімін. Түркияда қазақтардың дәл осындай көпшілік боп бас қосуы көптен бері болмаған. Сондықтан бүгінгі жиын әсіресе жастар үшін өте маңызды дейді ұйымдастырушылар. Бұл жердегі мақсат үлкен ата апаларымызды жастарға да білгізіп, олардың да басын бір жерге қосып, сол қазақшылықты үйретіп, қазақ болғанын немесін көтерейік деп отырмыз. Енді біз және жас бір қоғамымыз, 3 жыл болды біздің құрылғаны, жастардың басын қосайық деп, олардың бір-бірімізін көмек беру үшін, танысу үшін, бұл жерде үлкен ағаларын, апаларын танысын, үлкен кішкенесін білсін, кішкенесі үлкенін білсін деп, жасалған бір жоспар болатын. Еуропаға қазақтардың басым бөлігі осы Түркиядан қоныс аударған. Түріктің Маниса қаласында туған Махмуд Саваш 1980 жылдары Францияға көшкен. Құрылтай болды. Отандастар қорымен бірге жасадық. Әлхамдулилла жақсы өтті. Сондай ақ жиында Түркістаннан келген атамекен ұлтаспаптар ансамблі ән айтып, күй тартып көпшіліктің құлақ құрышын қандырды. Бұдан бөлек қаралы көштің сирек кездесетін суреттерінен құралған көрме ашылып, тарихы түсіндірілді. Іс-шарада бүлдіршіндер де ұмытылған жоқ. Балақайлар ойын ойнап, қаражорға биін мың бұрала орындады. Айта кеткен жөн, ұлы көштің 70 жылдығына арналған жұмыстар мұнымен шектелмейді. Алдағы уақытта Анадолы жерінде осындай бірнеше іс-шаралар легін ұйымдастыру көзделген. Меруерт қанағат, Түркиядан. Ташкентте өтіп жатқан жастар мен жас өспірімдер арасындағы ауыр атлетика біріншілігінде Қазақстан қоржынына тағы 3 медаль түсті. 2 қола және 1 күміс. 61 келіге дейінгілер сында ел намысын Азамат Төлегенов қорғады. Жалпы Өзбекстандағы Азия чемпионатына 21 мемлекеттен 300-дей спортшы қатысып жатыр.
Birinci attuğda öte kıyınırak oldu. Şimdi 6 oranına çıkıp aldık. İkinci attuğda şimdi barımız salıp kola medalığa. Yani de ikinci oranına nesledik, kol jetkizdik, şükür. Osta jarıs öte jaksı oldu. Şimdi alda jarıslarda 6 jılda alıp. Kazak'tın kökte jel bürütü. Я выиграла медаль в толчке. Серпе көтеруде медаль жеңіп алдық. Алғашқы жаттығуым сәтсіз аяқталды. Қателіктер жасап қойдым. Дегенмен әлі шынығатын боламыз. Келесі жарыста алтын аламын деген үмітім бар. Бүгін міне тағы да екі спортшымыз мәресін жасады. Әзірге аяқ алыстары жаман емес, жақсы. Алдағы қойған мақсаттарына, жоспарлы істеріне, мақсаттарына жетті деп айтуға болады. Енді бұл жарыс бізге не береді? Бұл жарыс әрине жас өспірімдер мен жақта алғашқы рет жарысқа келіп отырған дебютанттар бар. Оларға тәжірибе жинауға, үлкен жарыстардың жаңа жарыс алаңын сезінуге, ары қарайдағы біздің болашақтағы әлем чемпионатына, Азия ойындарына үлкен сапарларына бұл керек болады. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.